салды, хан? Жақсы. Тамаша. Алманың суретін салдым. Жақсы. Күнбағыс, алма және алманың суретін салдым. Бәрінің суретін салып келдім. Розаның суретін салдым. Өте тамаша. Келесі, мәнерлі. Өскен мұнау күн қажет алаңнан. Басын бұрып күнге алып. Егіп қойды мұны көбалы. Сол шелекті адам. Басын бұрып күнге алып. Егіп қойды мұны күн. Егіп қойды мұны күн. Жердің олар қош иесін сөріп алады. Келесі, осы Дархан жер деген өлеңнің авторы кім? Кескен Елубай ақын дейді. 1942 журналында жұмыс қызмет еткен. Жақсы. Баналым. Жақсы. Табиғатымызда неше көл бар? Сасық көл. Қаңқар көлі, Алакөл. Зайсын сабағымыздың мақсаты сөйлеу барысында көліне барайық деп жатыр, иә? Бұл жерге барып суына шомылайық. Және ағаштан жасалған екен. Бұған қымыз ыстайды екен, иә? Және айранымызды осы жерде пісіп, одан май алады екен. Өтебай Тұрманжан деген кісі екен. Әсем сұлай көзім дейді. Алматы облысы Еңбекшіқазақ ауданы Жерсу совхозында туылған екен. Қазақ сөйлейді әдісімен суретке қарап көлдің жағасын сипат. Фамилиямен жазыңдаршы. Әдемі, сұлу. Суы тап-таза, мұндай суы шипалы. Көлдің суы өте таза. Әсіресе күн батып бара жатқанда кейбір адамдар көліктерін келіп көлдің жағасына жуып кір суы көлге ағады дейді. Теңіздің Жаңағы Балқаш көл дегенді тізбектеп оқып жүрейік. Балалар қатар басып барабар. Балалар, балалар. Сулаған Балқаш көл басып барады. Қатар басып барады. Басы көлде шулама. Балқаш көлге барайық. Балқаш көлінің бар. Эпос, үй баспана дегенді. Суды ластау. Тазалықты сақтамау. Ауаны ластау. Тазалықты сақтамау, ауаның ластануы, климаттың өзгеруі. Наған болатын болсаңдар 5, 10, сен сабақты белгілі бір қиындықтар кездестірсең, желкенді сары түске дайындалып